қазақ сахнасында бір өзі бір театрға татитын тұлғалар бар. Олар өздерінің сомдаған образдарымен ғана емес, өзіндік болмысымен мектеп қалыптастырды. Жүріп өткен жолы әр буынға бағыт сілтеп тұратын бағдаршам іспетті. Арма, қадірлі көрермен, біз бүгін театр өнерінде есімі мен мұндалап тұратын Хадиша Бөкееваның жәдігерлерін түгендейміз. Хадиша Бөкеева ойдың актрисасы еді. Ол сомдаған әр образ халықтың жадынан өшкен жоқ. Кейіпкердің сыртқы келбетінен бұрын ішкі жан дүниесіне үңілетін сахна саңлағы гримнің шектен тыс болмауын қатты қадағалапты. Сомдайтын бейненің бет-әлпетіндегі штрихті дәл таба білуде алдымен кәсіби шеберлік қана көмекке келетінін ісімен осылайша үлгі етсе керек. Хадиша Бөкееваның туған жеріндегі облыстық қазақ драма театрына 2017 жылы есімі берілді. Бұл оң шешім мұнда қызмет ететін әр актерға жауапкершілікті жүктей түскені анық. Себебі қазақ сахнасы мен кинематографиясында дара жолын қалыптастырған тұлғаның есімі берілген өнер ошағы атына сай болуы заңды да. Театр Орал өңірінде 93-те ашылған ғой. 2002 жылы осы жаңа ғимарат салынып, соған көштік. 12 желтоқсанда 17 жылы үкіметтің қаулысы шықты. 18-дің қаңтарында біз Алматыға тақта орнатуға барып, үйіне тақта орнаттық. На қабырғада Байғали Досымжановтың тақтасы, Зенкова көшесінде мына қабырғада Хадиша апамның тақтасы орнатылды. Хадиша Бөкееваның бас киімі, материалы мақта табиғи жүн, техникасы тоқылған, түсі ақ, өлшемі 28. Хадиша Бөкеева 1917 жылы Батыс Қазақстан облысы Қасталов ауданында дүниеге келді. Өнерде жолы болған актрисаның жастайынан тартқан тауқыметі де аз емес. Отбасындағы көзінің ағымен қарасындай болған бір ұл бір қызын жалғыз анасы қанаттығы қақтырмай, тұмсықтығы шоқтырмай өсіріп келе жатыр еді. Мен деген дауасыз дерт жеңіп тынды. Хадиша не бәрі 9 жасында өмірге келген аяулы жанмен қош айтысты. Тірек болар жалғыз ағасы да жыраққа оқуға кетті. Қаршадай қыз балалар үйінде сағынумен, сарғаюмен күн кешуге мәжбүр болды. Бірде мен Хадиша апаймен сол кісінің юбилейінде Оралға бардық, бір топ артистер болды. Оралда ол кісіні хан қызындай қарсы алды. Ол кездегі ЗИМ деген анау керемет машина бар, соны мен қарсы алды Хадиша апайда. Керемет жақсы болды. Үйіне барды Хадиша апай. Ескі там үйіне барды. Сол кезде мен де баламын ғой, түсінбеді екен. Анау ескі үй адамға өте жылы да, сол үйде туып өсіп, өнгені бәрі есіне түскен болу керек. Келді де қабырғаны ұстады да сыртынан. Ол жақта уже басқа адамдар тұрады ғой. Қатты жылады Хадиша апай. Біз бір-бірімізге қарап қоямыз. Өйткені ол кісі еш уақытта көз жасын көрсетпейтін, еш уақытта ашуын көрсетпейтін адам бір уақытта жылап атыр. Біз шәкірттер тұрмыз мына жақта. Ол бір деңіз, екінші сол неде зиратқа бардық. Хадиша апайдың Ғани деген үлкен ұлы барған екен. Сол зиратқа барып тағы жылады Хадиша апай. Зиратын таба алмады. Ол кезде не шешесі жоқ, не туыстары жоқ, апарып көрсететін. Сондай бір не болатын, Хадиша апайдың өте нәзік жан екенін сонда түсіндім.
сондай кісі болатын. Хадиша 13 жасқа толғанда ағасы Орынбордағы милиция мектебін тәмамдап елге оралды. Олар алдымен Шымкентке аттанып, содан соң Алматыға табан тіреді. Осы алып шаһарда оның тынымсыз ізденісі басталды. 1932 жылы Алматы медициналық институтының даярлық курсына оқуға түседі. Өнердегі алғашқы қадамын Қазақ радиосында әнші болудан бастайды. Ал 1938 жылы Ленинградтың мемлекеттік сахна өнері техникумына қабылданып, майталман мамандардан тәлім алды. Өз естелігінен актер өткен заман әдебиетін және өнерін жақсы білу керек. Білім жоқ жерде талантқа орын тар. Қазіргі Санкт-Петербург, оқысы оқығанда Ленинград болатын. Ленинградтың ГИТМИК деген үлкен институтында тәлім-тәрбие алған Василий Васильевич Меркуриевтен, Ирина Всеволодовна Мерхольдтың қызынан тәлім-тәрбие алған. Вивьен деген оқысының мұғалімдері болған. Біз екінші курсты оқып жүргенде Меркуриев пен сол Мерхольд Ирина Всеволодовна Алматыға келіп, біздің қызымыз қалай сабақ беріп жатыр екен деп Қачапайға келіп, сол бізді тексеріп, өздері соған мәз-мәйрам болып кеткені есімде. Хадиша Бөкеева Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік драма театрының табалдырығын 1942 жылы аттады. Жастайынан шығармашылығына ерекше серпін берген сахнада Қазақ театрының негізін қалаушы аңызға айналған тұлғалармен бірге қызмет етті. Өзінің шеберлігімен ұлттық өнерді биік тұғырға көтерген актриса Ғабит Мүсіреповтің «Қозы көрпеш баян сұлуында күнікей», Ақан сері Ақтоқтысында «Ақтоқты», Сәбит Мұхановтың «Шохан Уәлихановында Панаева», Әбділда Тәжбаевтың «Майрасында Майра», Шыңғыс Айтматовтың «Ана жеранасында жеранасынды» көптеген рөлдер сомдады. Ал әлемдік классикада Шекспирдің «Отелласында» Эмилия, Мольердің «Сараңында» Элиза, Гальдонидің «Екі мырзаға бір қызметшісінде» Беатриче, Горкидің «Күннен туғандарында» Мелания, Чеховтың «Ваня ағайында» Войницкая бейнелерін көрерменге ұсынды. Осылайша Хадиша Бөкеева театр сахнасында естен кетпес образдар галереясын жасады. Актрисаның сомдаған қайталанбас рөлдеріне келсек, Мұхтар Әуезовтің «Қара қыпшақ» қобыланды драма дастанындағы «Қарлыға», Тахауи Ахтановтың «Сәулесіндегі сәуле», Назым Хикметтің «Фархат» шырынындағы «Мехмене Бану» бірден еске түсе. Ал Шәкен Айманов пен «Ғажайып үндестікте» сомдалған Шекспирдің «Асауға тұсау» комедиясындағы Катерина актрисаны өнердің шыңына көтерген образ. Қойылым бірден Кеңес одағы театрларының үздік спектакльдер қатарына қосылды. Екі дүлділ актердің ғажайып дуэтінен туындаған шынайы ойынды көрермендердің ширек ғасыр көз алмай тамашалауы үлкен құбылыс болды. Сақталмаймын, білемін, жасың ғой, мүмкін жүрерсің. Жеңіл сақтай. Бірақ жеңілмін. Бірақ сендей жылға ұстатпаймын салмағымдай болса да. Бірақ сен арадан да жеңілсің. Сен байқыздан да ақымақсың. Байқа, сендей көгершінді байқызды әлі. Көгершінді оныратын. Жа. Қызыңдаған сонда даяқтым дона көнсіз, ә? Сона болсам, шаққанымнан сақтарыңыз. Қайты сақтарыңыз. Хадиша Бөкееваның Катарина рөлін сомдағанда кейген көйлегі. Түсі қызыл және күрең қызыл. Алтын жүппен әдіптелген өрнектері бар. Өлшемі 42-44. Қай жылы есімде жоқ, Англияға барып, қазақша ойнап келді осы сахнаны. Сол спектакльге біз массовкаға қатысамыз. Соған қатысқаныма ол үлкен бір мен үшін мектеп болды. Екеуінің шеберлігін көріп, екеуінің сахнадағы бірін-бірі түсініп, мына бізде бітіп айтады, партнерға, сен партнер үшін ойнауың керек. Өзің үшін емес. Партнер үшін ойнаса, ол сені түсінетін болса, сонда сахнадағы ойын шынайы болады деп. Әкім Таразидің естелігінен
Өнер тарихында Шәкен Айманов пен Хадиша Бөкеева ойнаған Шекспирдің асауға тұсау шығармасы үлкен жаңалық болды. Студент кезімде театрға сол екеуін көруге баратынмын. Екеуі де жалында ойнайтын. Олар өздерін Шекспир заманының адамдары секілді сезінетін. Ол екеуі шыққан биікке кейінгі буын жетті ме, жете алмады ма? Бұл үлкен сұрақ. Кейін өзімде драматург болып алғашқы драматургиялық шығармам 1967 жылы Мұхтар Әуезов атындағы Әкем театр сахнасына шыққанда апайыммен таныстым. Өте биязы, адам сыйлай білетін тәрбиелі жан еді. Мен таланттымын, маған атақ беріңдер деп кеуде қақпайтын. Тіпті атақ даңқ ол кісіні өзі іздеп келетін. Қалдырмай ескерусіз бір істі. Талантты бағалаңдар тілсінде. Кейде біз ондайлардың жасы түгін, кейде біз құрметтемей ірісінде. Той таланттың 30-ға келуінде. Тойлаймыз оны біздер елуінде. Жүргенде арамызда танымаймыз, таныймыз жылап сықтап өлгенінде. Жүркеміз, әрбір талант кемедермес, шетінен ұзақ сапар шеге бермес. Мыңға да келер ақын өлгеннен соң, елуге тірісінде келе бермес. Не керек? Ірісінде, кішісінде, жақсының зая қылмай бірісінде, өлгенін, жерлегенін күтіп жүрмей. Талантты бағалаңдар тірісінде. Сөзбен сомдалған автор қиялындағы бейнеге жан бітіретін актер. Ол образды көрермен тек сен арқылы қабылдауы дарыныңмен қоса ішкі талғамыңа байланысты. Бұл тұрғыда Хадиша Бөкеева ешкімге дес берген емес. Сомдаған әр образы әлі күнге дейін ел есінде. Өзі таңдаған жолдың қыр-сырын меңгерген өнер иесі кино саласына да сүбелі үлесін қосты. Сахнада жұлдызы жанған актриса көгілдір экранға алғаш Мұхтар Әуезов сценарийін жазған Райхан фильміндегі инженер қыз Райханның бейнесін алып шықты. Сонымен қатар Даладағы қайыңдар, Біздің сүйікті дәрігер, Дауыл, Ертіс жағасында, Тұлпардың ізі фильмдеріне түсті. Ленфильм киностудиясының Райхан көркем фильмі 1940 жылы түсірілген. Режиссері Моисей Левин. Сценарийін жазған Мұхтар Әуезов. Басты рөлде Хадиша Бөкеева. Өз естелігінен. Кинодағы алғашқы рөлім Райхан. Күтпеген жерден бекітілдім. Бұл уақытта мен Шымкент театрында едім. Бізді кастингке қатысуға жіберді. Эпизодқа ғана түскен адамның басты рөлден қандай үміті болсын? Берілген тапсырманы орындадым да кетіп қалдым. Өмірде сен ойламаған дүниелерде болады екен. Бір күні Райхан рөліне өттіңіз деп хабарласты. Қуанышымда шек болмады. Менің актриса ретінде жолым осылай басталды. Хадиша Бөкеева гастрольдік сапарға шыққанда барған жеріндегі музейлерге соқпай кетпейтін көрінеді. Таным көкжиегін кеңейтіп, біліміңді толықтыратын нысандаралау ол үшін бір керемет демалыс болады. Бізде өнер майталманын салып кеткен сара жолдан айнымай, тұлғаның туған жеріндегі өлкетану музейге соғуды жөн көрдік. Өйткені Хадишадан қалған құнды жәдігерлер өткеннен сыр шертіп, біздің де қоржынымызға көп дүние қосары анық. Батыс Қазақстан тарихи өлкетану музейінің өнер залында ажайық өнеріне шыққан ұлы тұлғалардың жәдігерлері сақтаулы. Соның ішінде сіз іздеп келген Хадиша Бөкееваның Абай спектакліндегі Айгерім рөлін сомдағандағы сахналық киімі көрермен назарына ұсынылып отыр. Сахналық киімге назар аударатын болсақ, оның кимешегі және тастармен безендірілген өнер жиегі, тоны және де бүрмеленген көйлегі көрермен назарына ұсынылып отыр.
тау күрсін, көл шулап, қарағай бірге зарлайды, қайың бірге алрайды, соны айтқалы келдік. Құрбы замандастарын күлкіден айырылды, басы қаралы, жүрегі жаралы, соны айтқалы келдік. Хадиша Бокиева сахна өнерімен қатар педагогикалық қызметті керемет ұштастыра білді. Ол бірнеше буын Қазақстанның әртістерін тәрбиелеген болатын. Хадиша Бокиеваның ерен еңбегі үшін Отан, Ленин және де тағы да басқа ордендерге ие болды. 1952 жылы Абай пьесасындағы рөлі үшін Кеңес Социалистік Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты атанады. Залда бұрышта қазір ол жоқ. Сондай торшер тұратын. Сондай торшерді көрмеймін мен. Торшердің астында кресло бар. Сол креслода телевизор көрсе, лайбет телевизор көріп отырады. Сосын тоқыма тоқып отырады. Өмір бақи тоқыма тоқып отырады үшін. Сонда ол ішінде ертеңгі сахналық кейіпкерінің образын ойлап, солай отырады үшін. Хадиша апай сабақ кезінде ешкіммен неғымайтын балаларда өзінші жібермейтін. Өйткені өзі жинақы болатын, уақытында келетін, театрда да солай болатын. Жарты сағат бұрын сахнаның сыртында тұратын спектакль басталғанша. Гриммен, киіммен, содан кейін спектакль біткенше ол кісі мына сахнаның сыртында еш уақытта отырып көрген жоқ. Өйткені анау костюмі киген. Мыжылып қалады ғой. Сол кісілерден көп нәрсені үйреттік. Мына театрдағы мына сахна сыртындағы мәдениетті үйретті де. Былай бізге сөйлеп үйреткен жоқ, біз оларға қарап үйрендік. Хадиша Бөкееваның жейдесі. Өлшемі 48-50. Түсі ақ. Алтын түсті өрнегі бар. Материалы жібек. Апам көбінесе сапасы таза киімге мән беретін. Шапан киіп жүретін, бірақ ойуы жоқ. Ойуы жоқ. Аяғына әмәнді аяқ киім тіккізетін. Сахна саңлағының жары, қазақ операсының тау тұлғасы Байғали Досымжан. Өнерге адал жандар бір-бірінің алдында да шынайы сезімін сақтады. Өмірде қабақ шытуды білмеген жұбайлар жарасымдылығын көз көргендер әлі күнге аңыз қылып айтады. Кеттің ғой сонда көп күнге, қолымды неге қыспадым? Тіледім самолеттің де кешік барып шықаным. Несіне тіктің көзімді сүйілмей қалған еріңге? Сарғая күтіп өзімді, сағына түсін дедің бе? Байғали аға бізге екінші біздің әкеміз сияқты болып кеткен. Хачапай анамыз сияқты. Байғали аға әкеміз сияқты болып кеткен. Бірін-бірі керемет түсінетін. Содан кейін барып, бірін-бірі жанка дейді. Мен түсінбейдім бе. Неге жанка дейді? Хачапайдың аты Хадишапай, Байғали аға неге жанка? Сөйтсем жаным деген сөз екен ғой. Сонда Хадиша деп айтпайды, жанка дейді. Хадиша апай да жанка дейді. Байғали деп айтқанын естіген жоқпын. Екеуі керемет жақсы тұрды. Өз естелігінен. Актер алдымен адам. Адам дүниеге жай ғана келмейді. Өмірдегі өз орнын таба білген адам. Нағыз бақытты адам деп есептеймін. Өзіммен өзім оңаша қалған сәтте мен не бітірдім? Алдыма қойған мақсатыма жеттім бе деген сұрақ қоямын. Мәселен, ақын артына кітап қалдырады. Суретші картиналарын қалдырады. Мүсінші ескерткіш қалдырады. Ал актер-педагог не қалдырады деген заңды сұрақ туады. Мен айтар едім, актер-педагог соңында шәкірт қалдырады. Өмір – театр. Күлесің, жылайсың, қуанасың. Бастысы шынайы болмысыңнан ажырамай, адам болып қалу маңызды. Ал тағдырдың сүрелеу соқпағынан дара жол тауып,
өшпес із қалдырсаң, бағыңның жанғаны. Мәңгілік ешкім жоқ, бәрінің дәурен өтеді. Ал бір жәдігер, бір ғұмырды баян етеді.